Ислам шариғатының ең маңызды мақсаттарының бірі – бұл мұсылмандардың жүректерінің бірігуі, олардың бірін-бірі жақсы көруі және олар арасында бауырластықтың орнауы. Сондықтан да Аллах тағала көптеген ғибадаттарды жамағатпен бірге орындауды бекітті. Әрі сондай ғибадаттардың бірі – айт намазы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бүкіл адамдарға түгелімен айт намазынан шығуға бұйыратын, әрі тіпті етеккірі келген әйелдерге де олар мұсылмандардың игілігі мен дұғасына қатыссын деп айтатын. Бұл ұлы мейрамға ғұсыл алып, әдемі киініп, көркемделіп шығу мұстахап. Және ораза айты күні айт намазына шығудан бұрын бірнеше құрма жеп шығу да абзал болады. Өткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ораза айты күні таңертең бірнеше құрма жемей үйінен шықпайтын. Айт намазының уақыты күннің көк жиектен найза биіктігіне көтерілгеннен бастап ол тас төбеден ауғанға дейін жалғасады. Айт намазын мешітте емес, ашық алаңда немесе намазға арналған арнайы орында оқыған абзалырақ. Бірақ егер бұндай орынды табу немесе оған бару қиын болса, онда ол мешітте оқылса да болады. Өткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ораза және құрбан айт күндері намаз оқылатын арнайы орынға шығып баратын. Әрі айт намазына азан мен қамат айту құпталмайды. Айт күні арнайы намазбен басталады. Әрі ол екі рақағаттан тұрады. Бірінші рақағатта намазға кіру тәкбірінен кейін әрі сүрелер оқудан бұрын 6 тәкбір жасалады. Ал екінші рақағатта рақағатқа ауысу тәкбірінен кейін 5 тәкбір айтылады, әрі әрбір тәкбірде қол көтеріледі. Осылайша Аллахты ұлықтау және тәкбірлер арасында оған мақтау мадақ пен тәсбих айтылады. Әрі осы екі рақағатта әл-әля және әл-ғашия немесе қаф және әл-қамар сүрелерін оқыған мұстахап болады. Намаздан кейін имам жұма намазындағыдай үлгіде құтпа жасайды, әрі айтқа келген адамдарға оған қатысу сауапты іс болып табылады. Сондай-ақ айт намазына келушілерге намаз оқылатын орынға ертерек келу. Әрі намазға келген жолдан басқа жолмен қайту да мұстахап болып табылады. Ал айт намазына үлгермей қалған адамға оның қазасын өз үлгісімен өтеу сүннет. Айт күнінің қуанышы Аллаһқа мойынсұнушылықпен және оның әмірлері мен ол бекіткен істерді орындаумен ғана толық болады. Ал кім Аллаһқа және оның елшісіне мойынсұнса, сол ұлы жетістікке жетеді.